Қайырлы күн, дәулетті оқырмандар. Кешегі сторис сұрақ жауапта біраз оқырман ипотекаға қатысты тоқтайды деген хабарды жіберген екен. Ол әңгіме қайдан шықты? Біз парламентте жалпы ипотеканың проценті жылдық ГСВ дейміз, 20%-тен аспасын деген заңды қабылдадық. Ал осы уақытқа дейінгі ипотека 25% болды. Оның алдында 30-32-ке дейін әртүрлі екінші деңгейлі банктер ұра беретін. Ол дегеніміз не? Сіз алған үйіңізді бірге бір, тіпті бірге екі үстінен қосып береді дедіңіз. Ал енді қазір 20%-дан аспасын дегеннен кейін, әрине, кейбір екінші деңгейлі банктер оларға ипотека беру тиімсіз болып қалады. Пайдасы аз. Себебі бізде ұлттық банктың бекіткен базалық мөлшерлемесінің өзі 16,5. Енді ойлаңыз, олар 16,5 мен ақшаны алатын болса, сізге 20% мен беретін болса, үстіндегі 3,5%. Оларға пайда ма, пайда емес пе деген сұрақ туындайды. Пайдасы азайып қалды деген сөз. Инфляцияның өзі 10% деңгейінде. Сондықтан әрине шектеулер болады. Көрдіңіз бе? Бір заңның екінші жағы да бар да. Ал десе де, менің айтқым келетінім, мысалға сіз отбасы банкпен жинап жүрсеңіз, 50-50-ге жинайтын болсаңыз, опыңызды толтыратын болсаңыз, ешқандай дәл осы отбасы банк арқылы шектеулер жоқ. Ал енді, жаңа айтқандай, басқа кейбір банктердегі ипотекаға олар әрине шектеулерін қоюы мүмкін.